Сәлем достар, бұл құпия каналы, сіздермен бірге Альфия. Қазір өте керемет техникамен бөліскелі отырмын. Бұл техника кімдерге жасауға болады? Егер де сіздерге ақша қажет болып, бірақ қайдан аларыңызды білмей жүрсеңіз, немесе жұмысыңыз тоқтап қалған болса, еш жерден ақша келмей қалған болса, немесе неменен айналысатыныңызды білмей жүрсеңіз, бұл техника жақсы көмектеседі. Бұл техника жасағаннан кейін сізге аспаннан ақша жаудырмайды, бірақ ақша энергиясын жақсы шақырады, ақшаға жол ашады. Жұмыссыз болсаңыз жұмысқа кіресіз, бизнесіңіз тоқтап қалған болса, бизнесіңіз жүре бастайды. Кейбір наивный адамдар, онда жата берейік, осы техниканы жасап деп әртүрлі сөздер жазады, бірақ олай түсінбеңіз сіз. Лавровый лист арқылы жұмыс жасағандықтан, лавровый листтің энергиясы өте жақсы шақырады ақшаны. Сондықтан, достар, осыны жасап көріңіз. Ол үшін бізге осындай лавровый лист керек. Сатып алып әлектенбесеңіз де болады. Үйде тұрған осындай лавровый лист, бірақ главный мынандай кесілген жартысы бүтін болу керек. В общем, жыртылған сондай болмайды. Менде үйде осындай бар екен, сол үшін алдым. Сосын сізге кошелек керек, амиян керек. Бұл техниканы растущая лунада жасайсыз. Қазір бізде растущая луна 8 ноябрьға дейін. Демек, әлі уақыт бар, достар. Әркім өзіне жасайды, біреуге жасауға болмайды. Бұның эффекті 60 күн. Яғни 2 ай. 2 айдан бір рет жасап тұрсаңыз болады, достар. Қазір көп сөйлемей, енді іске көшемін. Осы лавровый листтің үшеуін аласыз, кошелегіңізді ашасыз, кошелектің ақша тұрмайтын жеріне бөлек жаңа қалташасына осылай салып қоясыз 3 күнге. 3 күн тұрады, 3 күн түнейді. 4-ші күні осыны алып, терезені ашып, терезенің алдына бір темір ыдысқа жағып жібересіз. Жаққан бойдан дұғаны бір рет оқисыз. Только бір рет оқисыз. Сосын осы лавровый листі полный жанып болғанша қадағалап тұрасыз. Болды. Бұны әркім өзіне жасайды, біреуге жасауға болмайды. Егер кошелегіңіз болмаса, онда сумкаңызға салып қойсаңыз да болады 3 күнге. Сумканың бөлек ішінде бір қалташасы болады ғой. Соның ішіне осылай үшеуін қабаттап салып қоюға болады. Болды, достар, басқа еш нәрсе жасамайсыз. Сәттілік жасап көріңдер. Мен өзім практикамда өтті, сосын сізге деп көрсетейін деп шештім, бөлісейін деп. Мен сіздермен қоштаспаймын. Осы видеодан кейін тағы бір видео саламын бұйырса. Ол егер саудаңыз тоқтап қалған болса, соған арналатын техника саламын бұйырса. Видео ұнаған болса, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Түсінбеген заттарыңызды комментарияға жазыңдар. Комментарияға бірінші қылып дұғаны бекітіп қоямын. Сол жерден қарап алсаңыздар болады. Сәттілік, достар.